Тазалық, саулық негізі. Ассалому алейкум, жетсу арнасының көрермендері. Эфирде Экорейд. Бағдарламаның түсірілім тобы Кербұлақ ауданында. Алдымен Сарыөзек кентіне рейд жүргіземіз. Алдымен мына көп қабатты тұрғын үйдің айналасына зер салдық. Себебі, осыдан бір жеті бұрын Экорейдке тұрғындардың атынан шағым келген еді. Сөзіме дәлел болар әуесқой түсірілімге назар аударайық. Расымен де, ауылдың лас екеніне толықтай көзіміз жетті. Жергілікті тұрғындардан естуіміз бойынша, Момышұлы бір көп қабатты тұрғын үй орналасқан, айналасы күл қоқысқа толы қымбатты көрермен, және де тағы бір айта кетерлігі, қоқыс жәшіктері мүлдем жоқ. Міне біздің мына қоқыс, міне мусор, осы бес этаж дейді. Бұны бес этаж деген мен. Бұны көктемнен бері шыққан емес мынаның бәрі. Көктемнен бері. Мынаның көшенің мусорын бәрін, мына көше бәрі осында кеп тастайды. Мына биржа комиссия келеді дейді де, этаждың алдын түгел тазалайды. Мынаның алдын әйтеуір показуха жасап қояды. Бұны поселковый әкім Қайрат кеп көрген. Мен трактор сұрадым. Өткенде тағы бардым. Қайрат трактордан көмектесші. Сон Қайрат айтты, трактор қаспанда асфальт салып жатыр дейді. Бұны бұл жердің енді тракторын. Тракторын енді 7 миллион ақша бөлінді деген мусорға. Өнеге жеке меншік машина таситын мен машинаға келіскем. Рейсін 6000 теңгеден осы жерде частнилар. Сонан осыны шығарып тастайық, мынаны бықсытпайық. Мына пластмас өртенеді, бала шаға ойнап жүр. Рейдті жалғастырамыз. Көше аралап жүріп, тағы бір қоқыстың көкесіне тап болдық. Балық басынан шірейді деген тәмсілді осы жерде қолданса жөн болар, қымбатты көрермен. Себебі, қоқыс шашылып жатқан жерден ары 20 қадам аттағанда ауданның да, ауылдың да әкімшілігі орналасқан. Мақұл, бұл қоқыс төгетін орын делік, сыйқы мынау. Ал айналасы ше, бірде бір қоқыс шашығы де көрінбейді. Аудан орталығының көркін қашырып тұрған тағы бір жер. Жергілікті аурухананың арты. Ауыл үшін кім ластайды? Қоқыстың соншалықты көп болуына кімдігін әлейміз қымбатты көрермен. Сәлден соң әкімшілікке барып, жауапты мамандардан мәселенің анық-қанығын білуге тура келді. Әрине қадағалап, жаңағыдай тиісті жұмыстар атқарамыз. Алдыңғы жылы бізде арнайы қоқыс төгетін контейнерлер орнатып бергенбіз, бірақ тұрғындар оны дұрыс қабылдамай, жаңағыдай дер кезінде ақшасын төлемей, яғни оны шығарып тұратын техникаларға жаңағыдай қаражатын бермей, сол себептен жаңағыдай қоқыстар шығарылмай. Бүгінгі күнге солай отыр. Жалпы аудан бойынша жаңағы көктемгі күзгі мезгілде әр сенбі сайын өтіп тұрады.
жанагы тазалык жумуштарын жүргүзүү. Бирок та жанагы кезине байланышты, төтүнчү жагдайдын орун алууна байланышты, жанагы 2 айда ондай жумуштар болмады. Оган коммуналдык кызматкерлер жанагы тазалык жумуштарын жүргүздү. Биыл Кербұлақ ауданына қатысты санитарлық қызметке бюджеттен 13 миллион 100 мың теңге бөлінген. Қынжылтатын жағдай, қоқыс жәшіктері жеткіліксіз. Біз көрген жерде мүлдем жоқ десекте артық айтпаймыз. Мәселені тұрғындар әкімдіктен көреді, ал қызметкерлер халықты кінәлайды. Бірақ тазалыққа келетін болсақ, бұл жерде тазалыққа әдейілеп ашылған мекеме жоқ тазалықпен айналысатын. Ауылымыздан 2 шақырым жерде тұрмыстық қатты қалдықтарды тастайтын полигон бар. Алайда мына тұрғындары өздері біліп ол жаққа апарып тастамайды. Көбінесе үйіп тастап, біреу шығарып берген күтіп отырады. Негізінен айтқанда әкімшілік тарапынан деп. А бізде жаздың күндері ақылы қоғамдық жұмысшыларымыз бар енді. Көмектесе аламыз. Қазір ондай ақшалар тоқтап, жұмысшылар жоқ кездерде бізге өте қиын болып тұр сол жағы. Тазалық ұстап тұру деген. Контейнер қойға болады, бірақ бұл 5 этаж үйдің ауласында тұрған мусор тастайтын орын ол өздеріне ғана тиесілі ғана бұрыш қана. Ол жерге сырттан барып біреу бұрылып кіріп, біреудің есігін алдына апарып тастамайды. Өз тұрғындар әрине контейнер қоюға да болады. Бөшкелерді қойғанбыз біз. Күндіз қоясың, кешке жоғалып кетеді мысалы. Ал нені контейнер қойып шығарып тұрамын десе, ақыл қызмет көрсететін жекешелер бар осында жүрген. Келісімшартқа отырса, күнделік алып кетеді деп жинамай. Хош, көпке топырақ шашудан аулақпыз. Не болса да ауданның бар техникасын шығарып, лаш жердің айналасын тазалауға кірісті. Ақиқатында, сарөзектің дәл орталығының қоқысын ақ жағалылардың қырағы көзі көрмеуі мүмкін емес ау. Әлде бұл көрмес түйені көрместің де кебі ме? Кім білсін? Қалай десек те, тазалық табиғат үшін ғана емес, әркімнің өз үшін де керек. Ал бұл көп қабатты тұрғын үйдің есеп суреттері. Сапарды жалғастырамыз. Кезек Қаспан ауылдық округіне келіп жетті. Тазалығы бір қарағанда айнадай ақ, артық жатқан қоқыс жоқ. Десе де, бір-екі көшемен шектелмей тағы біраз жүрдік. Ауылды тегіс араладық. Тазалық мәдениеті қалыптасқан тұрғындарға да, жұмысты ретімен үйлестіре білген ауыл басшылығына да алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Ауылдың тазалығы жөнінде айтатын болсам, бізде жылда ақылы қоғамдық жұмысы аудандық жұмыспен қамту орталығынан ақылы жұмыстарға адамдар тартылады, ауыл тұрғындары күзгі көктемгі күзгі тазалыққа қатысады. Әрдайымда бүткіл округімізге қарасты басқа елді мекендерде барлығын жиып тазалау, күл қоқыстарды тиісті орындарына төгу жұмыстары жүргізіледі жыл сайын. Ауыл тұрғындарға санитарлық тазалық басталған туралы, айлық туралы ауданымыздың қаулысына сәйкес ескертулер таратылады. Барлық тұрғындар өзінің тұратын ауылларын 50 метр қашықтықта тазалап шығу туралы ескертулер беріледі. Туристер көп шоғырланатын аймақ. Кербұлақ ауданына қарасты Шоқан ауылына келдік. Табиғатына тазалығы сай мекен. Бірге бақылайық. Өмір
көбіне ауыл аймақ, аудан орталықтарына қарағанда таза болады. Оған әр хабар сайын көз жетіп келеді. Шохан ауылының тұрғындары өз жеріне жауапкершілікпен қарап, Қаспан ауылынан қалыс қалмай тұрғанына шүбә келтірмедік. Шохан ауылының тазалығы кіреберістен ақ көңілден шықты. Ауыл іші де мұнтаздай таза. Шохан ауыл округіне өз тағайындалғанынан бір айдай уақыт болып қалды. Осы бір айдың ішінде ауылымыздың тазалығы өте керемет деп ойлаймын. Ауыл тұрғындары, ауыл екі қарасты екі ауылдың тұрғындарының тазалығы, ауылдың мәдениеті, тазалыққа деген мәдениеті өте жоғары деп ойлаймын. Майтөбе ауылы, Қоянкөз ауылдары қарайды. Әрқайсында өздерінде қоқыс төгетін орындар белгіленген, барлығы таза. Жылына бөлініп тұрған қаражатты мердігер компаниялармен, фирмалармен нетіп тазалап отырамыз. Осымен бізге берілген уақыт тәмәм. Қымбатты көрермен, тазалықты өзіңізден бастап, көпке үлгі болыңыз. Себебі сіздің өлке экорейттің назарында болмақ. Келесі эфирде жолыққанша, елде амандық, табиғатта тазалық болсын.